Ал Қызылорданың орталығында орналасқан мен Эделвей саяжайы ұзақ жылдардан бері өркениеттен шет қалған ауылдың күйін кешіп келеді. Тұрғындар әлі күнге дейін ауысуды тасып ішіп, үйін от жағып жылытып отыр. Қоғамдық көлікте қатынамайтын мекенде бүгінде 100-ге жуық отбасы тұрады. Облыс әкімдігінің ғимараты мен Эделвей саяжайының арасын тек Сырдария өзені ғана бөліп тұр. Арғы бетте инженерлік инфрақұрылымдық жүйелердің барлығы қаралған. Ал бергі беттегі халық қанша жылдан бері жергілікті билікке мойын созғанымен жырақта қалғандай өмір сүріп келеді. Ауыз су, жаңа поливалкамен әкеліп атқан сулары екі күнде осындай болып кетеді міне. Сол жағалауда орналасқан саяжай тұрғындарын әсіресе ауыз су мәселесі қатты қинап тұр. Көптің талап тілегімен былтырдан бері су таситын көлік әр үйге тіршілік нәрін жеткізуде, бірақ оның сапасы сын көтермейді. Бұл Эделвейс деген кеше ғана құрылған жер емес бұл жер. Совет үкіметінен бастап бар жер бұл. Аптасына бір рет бадауызбен су келеді. Ол суды енді мүлдем ішуге де жарамайды. Алаңсыз екі күннен кейін сарғайып кетеді, амал жоқ, ішіп отырмыз. Онда да ол жаңағы көше суаратын поливалкамы сондаймен тасып береді. Эделвей саяжайында қордаланған мәселе көп ақ. Жылдан жылға халық саны өсіп келе жатқан мекенге табиғи газ тартылмаған. Марат Сералиев биыл қатты отын тапшы болған соң көмірді қаппен сатып алуға мәжбүр. Қазір мына 21-ші ғасырда жан-жағымыздың ауылдардың өзінде газ бар, су бар. Осы өзіміз жұмыста жүреміз, мына бала-шағамыз кейде от жағады, содан қорқып отырамыз. Бұрын саяжай ретінде көрсетілген аумақтарға бүгінде халық тұрғылықты қоныстанып, қазір әрқайсысы қаланың бір мөлтек ауданына айналды. Былтыр солардың бірқатары шаһардың бас жоспарына енген. Енді жергілікті әкімдік өзекті мәселелерді шешу жолдарын қолға алуда. Бас жоспарға енгенмен бұл аумақтар бағбандық жер телімі болып енген. Қолданыстағы заңнамаларға сәйкес ол тек маусымдық тұруға ғана бағытталған. Дегенмен тұрғылықты тұрғындардың жағдайын ескере отырып, осындай қазіргі жоба сметалық құжаттарын әзірлеу жұмыстары жүріп жатыр. Жоба толық әзірленіп болғаннан кейін әрі қарай тиісті ұсыныстар беріледі. Жоба мақұлданып, тиісті қаржы қаралса, ең алдымен ауыз су, жол және электр желілерін жаңғырту жұмыстары жүргізілмек. Әзірге Эделвейс тұрғындары қала деген аты болмаса, өркениеттен шет қалғандай өмір сүруде. Қызылордадан Әділбек Серікұлы, Нұрлыбек Нұрмахан, ұлттық арна.